сәлем оқушылар ә, көптен күткен наурыз ұбтсына байланысты видеоны қабыл ә, қазіргі кезде жалпы наурыз ұбт болып жатыр бірақ наурыз ұбт нақты телефонға түсіріліп алынған ешқандай сұрақ шыққан жоқ Бірақ та интернетте көп тарап кеткен ә, мына бір екі скриншот яғни наурыз ұбт тапсырып шыққан оқушылардың қандай сұрақтар келгенін түртіп алған осындай заметкасы көп тарап кетті және осы жерде жазылған сұрақтарды бүгінгі видеода жеке жеке талдап және осы сұрақтардың айналасындағы материалдарды да толық ұсынатын боламын сонымен қатар сіздерге өте керемет жаңалық барлық осы сұрақтардың барлығына байланысты материалдарды жинақтап жақсы бір документ дайындап қойдым видеоны көріп болғаннан кейін телеграм каналымызға өтіп сол материалды өздеріңізге жүктеп алсаңыздар болады ішінен қарап енді осы жердегі сұрақтарға жеке жеке тоқталып шығайық кеттік бірінші сұрақ так география 12 екінші наурыз 2021 жыл суық ағыстар және жылағыстар ағыстар дейді жалпы нақты қандай сұрақ келгенін білмеймін бірақта бүкіл жер шарындағы ең танымал ең ірі суық ағыстар мен ең ірі жылы тізімін мына жерге қойып қойдым міне жылы ағыстар солтүстік бассад оңтүстік бассад пассад аралық куросио гольфстрим бразилия муссон тағы басқа ең ірі су ағыстары калифорния перу лабрадор батыс желдер ағысы Самали тағы басқа және де тек қана тізімі ғана емес сонымен қатар мына жерге міне әр мұхиттағы суық және жылы ағыстардың орналасқан аймақтарын карта арқылы көрсетіп қойдым атлант мұхитының ағыстарының картасы тынық мұхитының ағыстарының картасы және үнді мұхитының ағыстарының картасы осы арқылы және мына тізім арқылы қайсы жылы ағыс немесе қайсы суық ағыс қай мұхитта қай бөлігінде орналасқан қай мұхит, материктің жағалауын шайып жатыр солардың барлығын біліп алыңыздар наурыз ұбсына кірмей тұрып осындай сұрақтар келіп жатыр екен келесі сұраққа кеттік африкадағы монархия елдер дейді монархиялық елдер жалпы өте классикалық сұрақ бұрыннан бері келіп жүрген ә, бір жаңа сұрақ байқап жатқан жоқпын африка материгінде үш монархиялық мемлекет бар оны барлығы білу керек олар бізде марокко Лесото, свайзеленд марокко солтүстік африкада орналасқан лесото мен свайзеленд оңтүстік африкада орналасқан мемлекеттер келесі шығыс қазақстан мен батыс қазақстан ерекшеліктері дейді мына жерде де нақты қандай сұрақ келгенін білмеймін бірақ өте көп нәрсе айтуға болады мысалға шығыс қазақстан ол түсті металлургияның орталығы батыс қазақстан мұнай химия өнеркәсібіне маманданған немесе экономикалық аудандар бойынша қарайтын болсақ батыс қазақстан экономикалық ауданына төрт облыс кіреді шығыс қазақстан экономикалық ауданына бір ғана облыс кіреді сол сияқты өте көптеген нәрсе айта беруге болады батыс қазақстан ең жер ауданы ең үлкен экономикалық аудан ал шығыс қазақстан жер ауданы ең кішкентай экономикалық аудан осы сияқты өте көп ерекшеліктер бар енді нақты ситуация бойынша қандай сұрақ келеді солай жауап бере бересіздер ары қарай кеттік евразиядағы өзендер және африкадағы өзендер дәл осылай евразиядағы өзендерді африкадағы өзендерді қатарынан сұрайтын екі сұрақ қаңтар ұбтсында кездескен бірнеше рет и менің ойымша наурыз ұбтсында қаңтар ұбтсының базасынан да біраз сұрақтар алынған сияқты енді осы сұрақтарға жауап беру үшін міне евразияда орналасқан өзендерді қай мұхит алабына жататынына дейін жіктеп ең ірі өзендерін жіктеп жазып қойдым міне атлант мұхит алабына жататын өзендер дунай сена рейн висла тынық мұхит алабына жататындар амур янцзы хуанхэ меконг үнді мұхитына кіретіндер үнді ганг брахмапутра эфрат тигр және солтүстік мызы мұхит алабына кіретіндер лена ойпь енисей печора тағы басқа сонымен қатар ішкі тұйық алапқа жататын өзендер де бар олар каспийге құятын аралға құятын өзендер еділ жайық амудария сырдария тағы басқа өзендер міне қайсы өзен керек ә, арасынан іздеп тауып ала бересіздер тестке кірмес бұрын барлығын бір қарап жаттап алыңыздар келесі бізде африкадағы өзендер ең ірі өзен жүйелері африкада ол бізде төртеу олар бізде Нил конго нигер замбези сонымен қатар тесттерде келетін тура осы сұрақтарда тесттерде келіп жүрген лимпопо және оранж өзендері де бар егер осылар келсе онда оларды да африкада орналасқан ірі өзендер емес орташа өзендер ірі өзендер мына ніл конго нигр замбези алаптар бойынша екі алапқа бөлінеді үш өзен мынау ніл конго нигр өзендері атлант мұхит алабына жататын өзендер яғни атлант мұхитына құяды бір ғана замбези өзені ол үнді мұхит алабына жататын өзен яғни үнді мұхитына құяды алаптар бойынша осылай жіктеледі келесі шұңғымалар дейді шұңғыма деп жазғысы келген шығар шұңғымалар жалпы міне төрт мұхиттың ең терең шұңғымаларын көрсетіп қойдым тынық мұхитыныңкі мариана шұңғымасы атлант мұхитыныкі пуерто рико үнді мұхитында Зон шұңғымасы және солтүстік мұзың мұхитында гренланд теңізі әр мұхиттың ең терең нүктелері қайсысы келет тестте соны белгілей бересіздер ары қарай таулар биіктік 7000 метр болатын тауларды табыңыз деген ба сондай бір жазған енді мына жерде бетін жауып қалыпты ә... ондай сұрақ келген қаңтар обдысында биіктігі 7000 метрден асатын тау шыңдары сөйтіп бірнеше тау шыңдары беріледі дәл сол тесттерді келіп жүрген таушыңдарына шыңдарына мына жерге міне талдау жасап қойдым 7000 метрден асатын таушыңдары сол тесттерді келіп жүрген олар мыналар міне тиричмир гиндукуш тауларының ең биік нүктесі 7690 метр чогори биіктігі бойынша екінші орында қарақорым тау жүйесінің ең нүктесі 8611 метр эверест тәрине – гималай тауларының биік нүктесі 8848. және конгур шыңы ең нүктесі жеті метрден асатын ең көп келіп жүрген шыңдар осы төртеу ал жеті метрге жетпейтін дәл сол варианттарда араласып қабаттасып келетін тау шыңдары олар мыналар аканкагуа анда тауларының еңбек нүктесі алты мың тоғыз немесе оның жаңа аты денали дәл осындай да сұрақ келет, жаңа аты екі мың бері денали деп аталатын кардилера тауларының еңбек нүктесі алты мың бір жүз тоқсан төрт метр килиманджаро африканың нүктесі бес метр жанартау пупкаль шыңы атлас тауларының еңбек нүктесі африканың солтүстік бөлігінде 4165 метр және де винсон шыңы антарктиданың еңбек нүктесі 4892 метр дәл осы сұраққа қателеспесем осы жауаптағы осы жалпы тау жауаптарда болады өйткені дәл осы, осы секілді сұрақтар бірнеше рет кездескен оларды мен бірнеше рет талдағамн осыларды жаттап алыңыздар шадастырмау үшін жеті метрден асатындары қайсысы жетпейтіндері қайсысы және де есептер ылғалдылық масштаб дейді әрине кез келген тест нұсқасының классикасы бұл да географиялық есептер ә, және де контекстте жер бедерін анықтау жайлы келген дейді енді есептерге байланысты ә, барлықтарыңыз білетін шығарсыздар мен өзім сол географиялық есептер деген арнайы кітапшаның авторымын және соған байланысты арнайы челлендж жарияладым конкурсы. егер осы YouTube каналымыздағы просмотр саны жүз мыңнан асатын болса 30 наурызға дейін онда осы кітапша барлық оқушыларға тегін болады яғни ашық доступқа шығаратын боламын ішінде 24 видео бар qr кодпен қойылған есептердің шығарылу жолдарына байланысты олардың барлығы ашық доступқа YouTube каналымызға салынады сол үшін қазір видеоны көріп отырған болсаңыздар ары қарай да каналымыздағы басқа видеоларды да қараңыздар және басқа достарыңызға сыныптастарыңызға тарата беріңіздер сонымен қатар төменгі сынып оқушыларына да таратсаңыздар болады жетінші сыныптан бастап сегіз тоғыз он он бірге себебі сол төменгі сыныптардың география пәні бойынша тжб жұмыстарының да талдану видеолары салынған сол үшін каналымызды жалпы барлығына тарата берсеңіздер болады неғұрлым тезірек жүз мың просмотрдан асатын болса жалпы просмотр саны онда осы кітапша барлықтарыңызға тегін болады өте құнды материал бүкіл географиялық есеп ішінде шығарылу жолдары теориялық материалдармен бірге нақты әдемі түсіндірілген ал контекстке келетін болсақ ә, жер бедерін анықтау жайлы контекст ол 2021 мың жиырма келді қателеспесем мына туралы айтып жатыр картография деген контекст кіреді осындай міне алты сурет беріледі топографиялық картада жер бедерін қалай анықтаймыз осы горизонталь сызықтар арқылы осыған байланысты бес ә, сұрақ беріледі дәл осы картография жағдаятты тапсырмасын біз уже YouTube каналымыздағы бір видеода талдап қойғанбыз мына жерде міне qr код қойып қойдым осы qr код сол видеоға сілтеме телефонның камерасымен qr кодты оқып сол видеоны көрсеңіздер болады яғни барлығы келіп жүрген сұрақтар екен бұрын талдаған енді келесі екінші мынау заметкаға қарайық бірінші сұрағы архей мен протерозойдағы қатпарлық дейді жалпы геохронологиялық кестеге байланысты сұрақтар өте көп келеді сол үшін барлық геохронологиялық кестені алдарыңызға қойып қойдым қайсы эрада қандай қатпарлықтар орын алды ол эра қандай дәуірлерден тұрады ол арада жалпы қандай өзгерістер болды бүкіл ақпараттар мына алдарыңыздағы тұрған кестеде көрсетілген сол үшін толықтай кестесімен бірге көрсетіп қойдым осының ішінен қайсысы керек алып қарай бересіздер келесі қатты бидайдың отаны эфиопия екендігін дәлелдеген ол бізде орыс ботанигі вавилов 1926-27 жылдары африканың солтүстік шығыс бөлігінде болды сөйтіп 6000 мыңнан астам мәдени өсімдіктердің үлгілерін жинақтады және де эфиопия жері қатты бидайдың отаны екендігін дәлелдеді тестте өте көп келетін сұрақ міне осы сөйлемнің ішінен бірнеше сұрақтар араласып келе береді толық сөйлемді қойып қойдым ары қарай кеттік бразилия аумағы жөнінен бесінші орында дейді енді бұл қандай сұрақ болғанын білмеймін аумағы бойынша бесінші орында иә бразилия кейде ә, мен білетін бір сұрақ бар осыған байланысты аумағы жөнінен бесінші орын алатын мемлекеттің халқы ұстанатын негізгі дін яғни бразилияның халқының негізгі дінін сұрайды ол бізде христиан дінінің ішіндегі католиктік тармағы егер сұрақ солай келетін болса онда сол католиктік тармақты белгілейсіздер жер армағы бойынша бесінші орында келесі алматы облысымен шектесетін дейді астана шығыс қазақстан жамбыл қарағанды облыстарын жазып қойыпты шектесетін облыстарды сұраған шығар иә алматы облысымен үш облыс шектеседі солтүстік бөлігінде шығыс қазақстан облысы солтүстік батыс бөлігінде қарағанды облысы және батыс бөлігінде жамбыл облысы дұрыс әулие елена аралын ашты дейді әулие елена аралы атлант мұхитының оңтүстік бөлігінде орналасқан оны ең алғаш ашқандар ол бізде португалдар енді нақты варианттарда қандай варианттар бар екенін білмеймін халықты сұрап тұр ма халықты сұраса онда сол португалдар белгер орта ғасырларда он бесінші ғасырларда ұлы географиялық ашылулар кезеңінде ең алғаш сол португалдар мен испандар америка дүние бөлігін ашты және сол аймақтарды отаршылдық саясат жүргізді әулие елена аралын ашқандар да сол португалдар одан кейін шындырген шыршасы табиғат ескерткіші дейді не деп сұраған шығар енді қорық қорықшат немесе табиғат ескерткіші Шындырген шыршалы орманы ол бізде алматы облысында орналасқан табиғат ескерткіші сонымен қатар шарыншаған шаған тоғайы дегенде табиғат ескерткіші бар қорықтар қорықшалар олардың барлығын қазақстан аумағындағы білестері. 10 қорық бар 12 қорықша бар бірінші табиғат ескерткіштері бар тағы басқа ары қарай үлкен жетілік құрамындағы монархиялық ел жалпы үлкен жетілік дегеніміз әлемдегі экономикасы ең жоғары дамыған жеті мемлекет оларға ұлыбритания ақш жапония франция канада италия германия жатады енді осының ішінде монархиялық басқару формасында екі мемлекет бар мына жерде міне ұлыбритания келген екен дұрыс белгілеген бірақ сонымен қатар егер ұлыбритания болмайтын болса онда оның орнына жапонияны белгілейсіздер себебі ұлыбританияда және жапония осы үлкен жетіліктің ішіндегі екі мемлекет монархиялық басқару формасында ұлыбритания бізде ә, королева басқарады иә монарх ол жақта королева жапонияда император екеуі де конституциялық монархия келесі сұрақ тмд елдері молдова беларусь өзбекстан дейді енді нақты қандай сұрақ келгенін білмеймін бұл жерде тек қана сол тмд елдерін сұраған бірақ молдова беларусь өзбекстаннан басқа жалпы ға қатысты негізгі ақпараттардың барлығын қойып қойдым бұл ұйым жалпы 91 жылы кеңес одағының орнына құрылды штаб пәтері минск қаласында орналасқан қазіргі кезде 11 мемлекет бар құрамында олар міне ресей қазақстан украина беларусь молдова армения әзірбайжан түркіменстан өзбекстан қырғызстан тәжікстан 2009 жылы грузия мемлекеті тамаданның құрамынан өз еркімен шығып кетті дәл осы сұрақта көп келеді тесттерде келесі жердің ерекше кешенді қабығы ол географиялық қабық әрине атмосфера гидросфера литосфера биосфераның барлығының жиынтығы яғни географиялық қабықты құрайды отты шеңбер жанартаулары дейді жалпы өте көп келіп жүрген сұрақ қаңтар ұбтсында да келді екі мың жиырманың базасында да көп кездесті отты шеңбер жанартаулар жүйесі дегеніміз не әлемде екі ірі жер шарында екі ірі сейсмикалық белдеу бар ол альпі гемалай және де тынық мұхиттық соның ішінде тынық мұхиттық сейсмикалық белдеуде орналасқан жанартаулардың барлығы отты шеңбер жанартаулар жүйесін құрайды мына жерде міне картада көрсетіліп тұр иә тихоокеанское огненное кольцо яғни осы қызылмен белгіленген аймақтардың барлығында орналасқан жанартаулар оларға міне камчатка түбегінде курил аралдарында сахалин аралы жапон филиппин теңіздерінде солтүстік америка мен оңтүстік америкада орналасқан жанартаулар осылардың барлығы тынық мұхиттық отты шеңбер жанартаулар жүйесіне кіреді ал егер екінші альпи гемалайда орналасқан мысалға европаның ішкі бөлігінде этна везувий гекла жанартауы килиманжаро олар отты шеңберге кірмейді кіретіндерін сұраса осы осы жердегі белгілейсіздер кірмейтіндерін сұраса альпи гемалайда орналасқан тау жанартауларын жанар белгістер. картада жер бедерін бейнелейді қат қабат бояулармен дұрыс иә егер мысалға неғұрлым абсолюттік биіктігі жоғары болған сайын ойпаттар бізде жасыл түспен белгіленеді қыраттар сары түспен сары қоңыр түспен биік таулар қою қоңыр түспен белгіленеді абсолюттік биіктігі яғни жер бедері өзгерген сайын түстердің аттеніктары өзгеріп отырады қат қабат бояулар дегеніміз сол ал ә, пландарда жер бедерін горизонталь сызықтар арқылы бейнелейді оны бағанағы картография деген видеодан көрсеңіздер болады сомали солтүстігіндегі шығанақ дейді сомали түбегі ә, африканың шығыс бөлігінде орналасқан африкадағы жалғыз түбек оның солтүстік бөлігін шайып жатқан шығанақ міне картасында көрсетіп қойдым тура осы кесіндіні аден шығанағы деп аталады аденский залив міне одан кейінгі сұрақ Шет елден өз еліне оралған азаматтар екі термин жазып қойыпты нақты білмеген ау деймін реэмиграция және репатриация енді көп оқушылар бұны шатастырады шатас негізінде менің оқушыларым да біраз сұрайды осы нәрсені нақты ажыратып алу үшін осы екі терминге мұқият тоқталайық реэмиграция дегеніміз не және репатриация дегеніміз не екеуінің бір бірінен айырмашылығы қандай егер өз елінен бір жаққа көшіп кеткен мысалға ә, мен қазақстаннан ресейге көшіп кетіп екі жылдан кейін қайтаран ресейден қазақстанға көшіп келетін болсам мен реэмигрант боламын яғни реэмиграция жасадым бір елден көшіп кеттім сөйтіп қайтадан сол жерге келдім ал репатриация дегеніміз әр түрлі себептерге тарихи себептерге байланысты өзінің туған жерін тастап кетуге мәжбүр болып кейін ұзақ жылдардан кейін тарихи отанына қайта оралу процесі мысалға бізде ә, осы күнге дейін оларды оралмандар деп атады иә қазір олай атамайды ә, қазақ жалпы қандас бауырларымыз бұрындары 20 ғасырдың 30 жылдары репрессия кезінде ашаршылық кезінде әртүрлі себептермен қазақстаннан кетуге мәжбүр болған яғни мәжбүрлі түрде кеткен кейін тарихи отандарына қайта оралды осы құбылысты осы процесті репатриация деп атайды яғни ремиграциядан айырмашылығы осыда және тағы бір айырмашылығы репатриация деп тікелей өзінің оралмауын да мысалға бір адам көшіп кетті отызыншы жылдары и олардың сол мысалға қытайға немесе өзбекстанға көшіп кеткен қандас бауырларымыздың бала шағасы яғни ұрпақтары келетін болса бұл құбылыс та да репатриация деп аталады яғни тарихи отандары олардың қазақстан олар өздері қытайда туылса да өзбекстанда ресейде туылса да тарихи отандары қазақстан яғни өзінің емес одан кейінгі ұрпақтарының оралуы болса тарихи отанына ол да репатриация яғни реэмиграциядан айырмашылығы осы реэмиграция дегеніміз өз еркімен бір, бір елге көшіп бірнеше жылдан кейін өзінің қайтадан көшіп келуі ұрпақтарының емес негізгі айырмашылықтары осындай тура мына бізге берілген текстте шетелден өз еліне оралған азаматтар болса онда бұл реэмиграция болады ал тарихи отанына қайта оралуы болса ол репатриация болады так осымен бізде ә, интернетте тарап жүрген сұрақтар аяқталды егер видеомыз ұнаса барлық география таңдайтын достарыңызға таратыңыздар наурыз ұбтсына дайындалып жақсы білім алып кірсін ә, осы файлды материалдарды жүктеп алу үшін қарау үшін телеграм каналымызға жазылып сол жақтан өздеріңізге скачать етіп алсаңыздар ет болады telegram канал тик ток инстаграм жазылып тұр геоид еду тіркеліп лайк басып қойыңыздар коммент қалдырыңыздар өте маңызды әрқайсыңызда әрқайсыларыңыздың просмотрларыңыз лайктарыңыз каналымыздың дамуы үшін ары менің видео түсіруіме мотивация болады сол үшін ә... барлықтарыңыздан осы нәрсені сұраймыз алдын ала барлықтарыңызға рахмет лайктарыңыз үшін комменттеріңіз үшін барлықтарыңызға наурыз ұбтсында жақсы жоғары балл тілеймін қырық бес сәттілік